сәлеметсіздер ме? Менің атым Кенжебаева Гүлмира Мұратовна. Мен Балқаш қаласы жалпы білім беретін номері 3 орта мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімімін. Мектепте 10 жылдан аса артық еңбек етудемін. Қазіргі таңда компьютерлік технологиялардың дамуымен сабақты ұйымдастыру мүмкіндігі едәуір жақсарды және кеңейді. Өз сабақтарында көптеген сандық білім беру ресурстарын қолданамын. Соның ішінде Білімленд порталы ерекше орын алады. Ал соңғы оқиғаларға байланысты, яғни қашықтықтан оқыту кезінде сабақты, сынып сағаттарын синхронды, асинхронды ұйымдастыруда Білімленд, iMектеп, iTeст, Твик білім қосымшаларының көмегі айтарлықтай. Біріншіден, порталдағы материалдар мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандарттарына сай құрастырылған, ал екіншіден, материалдар өте әрлі, ақпараттар түсінікті, баланың көңілін аудара алатындай ұйымдастырылған. Сіздердің назарларыңызға 8-ші сыныптағы қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен Төлеген Айбергеновтың «Бір тойым бар» өлеңі тақырыбындағы сабақты ұсынамын. Сабақ Zoom платформасында онлайн режимде өтілді. Төлеген Айбергеновтың «Бір тойым бар» шығармасы деп аталады. Ал дәптерлеріңді ашыңдар, бүгінгі күнді жазып, тақырыпты жазып алыңдар. Қарашаның 26-сы бір тойым. Ой қозғау әдісі арқылы оқушылармен суреттерді мұқият қарап шығып, қандай ортақ белгісі бар екенін анықтадық. Балалар, не болып жатыр балалар? Праздники, яғни той деген қазақша. Той дегеніміз это праздник. Тақырыпты ашып болған соң Білімленд порталына көшіп, сабақты жалғастырдық. Меңгеретін сөздеріміз жаңа сөздермен танысады екенбіз. Енді сіздермен достық дегеніміз не екен? Что такое дружба? Сол туралы қысқаша видеоны көріп кетейік. Сәлем, Алан. Қайда келе жатсың? Сәлем, Дана. Сені байқамай қалдым. Мектептен келе жатырмын. Төлеген Айбергеновтың «Арман сапары» деген кітабы. Төлеген Айбергенов деген кім? Төлеген Айбергенов атақты ақын. Ол туған жер, отан, достық, адалдық туралы көп өлең жазған. Бұл кітапты үйге барған соң бірге оқимыз. Қандай керемет. Жүр, үйге кел. Балалар бейнематериалдармен танысады. Бейнематериалдың мазмұны бойынша аудио мәтінді тыңдап, сұрақтарды оқып шығамын. Сөйтіп, топқа бөлемін. Топта балаларға сұрақтар беріледі. Сол сұрақтарды ойланып, бірге кеңесіп, сұрақтарға жауап беруге тырысады. Ақынның қандай өлеңдері ерекше танымал? Ақ ерке, ақ жайық, сені ойладым, ақ қайыңдар, бір тойым бар, тағы басқа өлеңдері. Орыс тілді сынып болған соң, кейде оқушыларға қазақша өлеңдердің мағынасын түсіну және оны өз сөздерінде қолдану қиындық тудырады. Бірақ Білімленд порталында бұл мәселе де өте жақсы қарастырылған. Онда ортаға басталар ұран сондай, қайталмайды қартында бір ән салмай. 25-тің бәрінде сабылдыртам, кемпірлерге қыз күнін сағындыртам. Інілерге ағаны үлгі етемін, жетімдердің толтырам гүлге тегін. Қыз болатын жігітке ат беремін, жанан күйген жүрекке от беремін. Мен өйтер бар жиған пендерімді, бір тамаша тойымын өткеремін. Оқушылар өлеңнің қалай оқылу керектігін көріп қана қоймай, әр қатарының қалай жай сөйлем құрауға болатынын, қалай сұраулы сөйлем құрауға болатынын көре алады. Ол оқушылар үшін өте тиімді және
ұғынуға өте қыз оңай. туатын жігітке ат беремін. Әсіресе Жанар деген жүрекке от беремін. қашықтықтан оқыту кезінде Кім оқушылардың не беремін? материалды Так, толыққанды хорошо, түсініп яғни игеруі кімге қиындық тудыруда. беремін. Білімленд Так, порталы мен арқылы әйтеуір бар оқушылар журналтердегімді өз бір білімдерін тамаша қойылып өткеремін. шыңдай түседі. Нені тамаша той қылып өткеремін. Так, ал жауабын көрейік. Өте дұрыс, жарайсыңдар. Яғни біз өлеңдермен, өлеңнің құрылысымен жұмыс жасадық. Енді келесісі. Порталда Біз сіздермен өткенде лексикалық тақырыптан бөлек грамматикалық тақырыпқа да көңіл бөлінген. Оқушылардың түсінігіне, есте сақтауына, қолдануына ыңғайлы жасалған. Оқушылар тек тақырыпты ғана қайталап қана қоймайды, сонымен грамматикалық тапсырмаларды орындай алады, яғни қолдана алады. Балалар ережені қайталап, шартты райдың жұрнақтарын жазу арқылы қай уақытта са жұрнағын, қай уақытта се жұрнағын қолданатынын қайталайды. Ән салма, Витя, ән салма. Ан салмаса. Так, Ой. хорошо. Бәрінде сабылдырт. Макар, Сан. сабылдырт, са. Так, қыз күнін сағындырт. Люда, Сан. са. Так, Вова, үлгі ет. Сен. Е. Так, кірпік ілме. Сен. Е. Бәйгі бер. Сен. Е. Ат бер. Сен. Се. Тамаша той өткер. Сен. Сен. Рақаттанып бір күл. Сен. Так, ал тексерейікші. Барлығы да дұрыс. Жарайды. Шартты райға арналған тапсырмадан соң сөйлемдегі ерекшеленген сөздердің синонимін тап деген тапсырмаға көштік. Яғни сөйлемнің соңындағы етістіктердің орнына синонимдерін қою керек еді. Сабақты сұрақ қою арқылы қосыладық. Ақын қай жыл дүниеге келген? Берілген үзінді ақынның қай өлеңінен алынған деген сұрақтар қойылып, сол сұрақтарға жауап берілді. Бір тойым бар. Білімленд порталының көмегімен сабақта 4 дағдының барлығы да қарастырылды. Олар айтылым, тыңдалым, оқылым, жазылым. Сонымен қатар сабақта топтық жұмыс, жұптық жұмыс, жеке жұмыс қолданылды. Оқушыларға Білімленд порталында жұмыс жасау ұнайды. Өйткені әр оқушының ақпаратты қабылдау мүмкіндігі әртүрлі. Оқушылар түсінбеген жерін қайтадан басып, қайтадан тапсырманы орындай алады. Оқушылар бүгінгі сабақтан бөлек басқа сабақтарда да Білімленд, аймектеп, твик білім, айтыс мүмкіндіктерін қолданады. Білімленд ресурсын қолдану мұғалім ретінде маған сабақты оқушыларға түсіндіруге, оқушыларға тақырыпты түсінуге, өз білімдерін жетілдіруге көмектеседі.